Al dostlar, tağı studiyonun törüne konağımıza kelip jaygastı. Endişe tanıs bolıñızdar. Änşi Dәулет Әбушәкір. Дәулет, қайырлы таң. Тәке, ассалам алейкум. Уалейкум ассалам, қайырлы таң. Қалай жеттіңіз? Қалай жеткенім кішкене оқиға болып тұр енді. Жақсы жеттім. Барша сіздердің көрермендерге қайырлы таң дейміз. Бүгінгі күндеріне сәттілік тілеп қояйын. Бәрекелді, рахмет. Күн сәтті болсын. Таңғы студия мен бастаған таң әрқашанда арайлы болады деп бегер айтпаған екен. Өте дұрыс. Алматы қаласының тұрғындары. Ал дәке, әңгімемізді бастайық, енді өзіңізбен жақын танысайық. Мына өнер әлемінде қанша жыл болып жүргеніңізге және қанша әніңіз бар? Өнерге жалпы 2014-те бастағанмын. Шығармашылықты. Содан 15-19 жылға дейін бір 20 шақтан жазып тастаған екен. 5 жылда. Иә, 5 жылда. Содан өздеріңізге белгілі карантин болды, жаңағы неше түрлі жағдайлар болды. Сол мен өзімнің мамандығым бойынша жұмыс жасап кеттім. Мамандығыңыз кім? Негізгі мамандығым музыка пән мұғалімі. Мұғалім. Педагог, иә. Қазіргі таңда осы Алматы қаласында жұмыс жасаймын. Мектеп. Мектепте, лицейде. Номер 33-ші школ лицейде жұмыс жасаймын. Енді содан кейін қайта осы кірісіп жатырмыз. Жаңадан әндер жазып, қайтадан өнерді қолға алып жатырмыз. Анау мектепте жүріп және өнерді қатар алып жүрген ауыр емес пе? Оның енді жаңағы екі кеменің басын ұстаған деп меніңше екі кеме емес. Екі кеме деп айтуға болмайды шығар. Бір сала. Әдейі әңгімеге тартып отырмын ғой. Иә, қалжында негізі бір сала ғой. Жоқ, бірақ дегенмен мектепте сабақ беріп. Бауыржан, бірақ нәрсемен айналысқан жақсы көреді, екі нәрсемен айналысатын адамдар. Бір мезгілде ма? Қалай үлгеріп жатсыз жалпы? Не ма, қиындыққа соқпай ма? Жоқ, ешқандай да қиындыққа соқпайды. Керісінше менде жұмыстастарым өте жақсы қолдайды. Ән айтқанымды осындай эфирлерге шықсам үнемі қолдап, жарайсыз біздің ағайымыз деп. Енді жұмыстан сұранамыз әрине, бастығымыз да басшымыз да мені әрдайым қолдап жүреді. Сол жағы, иә, мақтан тұтады бір жағынан. Ешқандай да қиындық жоқ. Иә, ешқандай да қиындық. Иә, алып жүруге болады екен бірге. Иә. Өзіңіз қай жақтан боласыз? Қай жақтан тұрасыз? Мен негізі Жамбыл облысы, Мойынқұм деген аудан бар. Сол жақта Хантау деген. Сіз шықтыңыз ғой сіз. Иә. Хантау деген станция, кішігірім ауыл бар, сол жақтың тумасымын. Үйде 10 баламыз. 10 бала. 10 баланың кенжесімін. Ой. Мына, бетеп ұялып отқанымызға қарағанда, сезбеймін. Мен кенжесі, сүт кенжесісіз ғой. Кенжесіміз. Отбасыңызда өнерге жақын кім бар? Кімнен дарыды бұл өнер? Негізі өнерге барлық жақын ата-анамыз. Екеуі де ән айтады. Әкем баян, баянды ойнайды. Бірақ енді профессионалды ойнамайды. Қалай дейміз? Өзі үйреніп алған. Өзі үйреніп алған. Енді менің ағаларымның барлығы темір жол саласында, біз жақта енді темір жол саласы жұмыс. Енді сомен кеткеннен кейін жұмысқа сол жақтың оқуына түсті. Кейін енді айтты, что біреу хотя бы сен осы әнге барш, музыкаға барш деп мені музыкаға. Барлығының арманын сізге тапсырды ғой. Сен біздің арманымызды орындашы деп. Өйткені ағаларым да, туған әпкелерім де ән айтады мен негізі. Бірақ енді қазір енді саладан өздерінің саласымен жұмыс жасап жатыр қазір қанда. Демек, иә, жалпы бұл туа бітті бір дарын деп айтсақ болады, өйткені өнер ол мысалы отбасыларыңызда бар екен, иә? Енді сіз өзіңіз таңдадыңыз ба нені, саланы? Әрине. Әлде біздің отбасымызда біреу ән айту керек деген? Жоқ, жоқ. Ол менің де бірінші арманым болды, неге десеңіз, осындай бірінші сыныптан бастап мен мектепті ән айтып 11 бітірем дегенше мектептің әншісі, жұлдызы болдыңыз. Солай айтсақ та болады. Қазір өнерде мысалға сіздің стиліңізге, мына сіздің жан дүниеңізге жақын әншілер бар ма? Ұқсас. Кімді өзіңізге ұқсастырасыз? Өзіме деп айтпай қой, мен соларға ұқсастым деп айтайын. Енді бүгін біздің студиямызда сіз болғандықтан кейін сізге ұқсай берді. Мен енді бағытым өз төрағайларға келет деп ойлаймын, және де сарын, өйткені біздің тыңдаушыларымыз бір кезіндегі Мозарт ағаларымызды тыңдап өскен болғандықтан содан шығар деп ойлаймын. Біздің жаңағы дауыстарымыз да ұқсастық кейде ұқсатып жатады. Сәйкестіктер көп, негізгі бағыт негізі сол кішкене қазақилықтың сәл қалай айтсақ екен, хип-хоп
кюпоп емес енді. Бізде хип-хоп, кюпопты түсіне бермейміз бірақ, шыны керек. Енді таңертең бір көңіл көтеріп, миымызды реттеп дегендей. Миымызды реттеп. Іске қосып, таңертең қиын ғой қосылу. Енді сізбен бір ойын ойнасақ. Жақсы. Қазір біз көзіміз жұмамыз, сіз тығылып қалдыңыз. Студияның ішінде. Қалды әрине. Қалды. Біз қазір мына жоқ, біз көрмеу керекпіз ғой, иә? Біз көрмеуіміз керек па? Сенен сен ойнаймыз деген, ал түсіндір ережесін. Кішкене көріп тұрмасын. Жоқ. Иә, мен кіммін деген ойын. Сізге мына екеуін береміз, иә? Ya, siz karamağız, karamağız, karamağız. Biz karamağ gerek, biz sizden karamağ gerek. Sünkez yaptın da giz bunda yolu. Mınanı basınızda salasız. Bırak karamağımız gerek, bak. Ya. Al şimdi... Biz de karamağımız gerek, bak. Yok, biz karayımız, biz o... Sizler sipatpaysızlar, ana oyun bari de o, karta mı? Ya, ya, ya. Biz ka sizge sürak koyamız. Özümüz... Ne zat eken tabu görürsün. Ya, ya, tüsündüm ya. Ya. Al, men... Al, Perizat basta. Bir ғана сөйлет қоямын. Спорт. Ол не? Ол не ана сіздің басыңызда тұрған? Спортқа қатысы бар. Спортқа? Перизат жоқ, былай ғой. Я, Дәкең өзі айтады, табу керек. Бұл не екен табуыңыз керек. Мен кіммін деп бізден сұрайсыз. Жан, мен кіммін ал? Сіз Дәкесіз. Суретте бойынша. Иә, суретте не тұрған бізден сұрау арқылы табасыз, иә. Ал енді сіз бізден сұрайсыз. Бұл жансыз. Жансыз, иә. Иә. Түсі қандай? Әр түрлі болады түсі. Дәл қазір ақ. Қозғала ма? Егер сіз мінсеңіз қозғалады. А, велосипед? Оо! Спортқа қатысты дегеннен кейін велосипед, мен бұны мый деп тұрмын. Анау мый сияқты шығырыз, мен соны жансыз, анау мыйдың несі сияқты. Ары қарай жалғастырамыз, иә? Спортқа қатысты дегенге. Иә, ал енді кім біз? Жоқ, біреу түсіп қапты. Енді сіздерді. Сен таға. Ал мен. Бауыржанды та, ал. Ал, мен. Сен көріп қойған жоқсың ғой? Жоқ, қараған жоқпын. Ал. Мен жанды ма, жансыз ба? Ал сен кімсің ал? Жанды. Жанды. Иә. Мен кіммін? Пенкапын, бауыржансың. Иә, бауыржан. Иә. Не, бұны жеуге бола ма? Бұны тек қана африкалықтар жейді. Банан. Сен жанды, жанды. Жанды, жанды банан. Онда неге мен бұны жеуге бола ма десем, тек қана африкалықтар жейді. Қазақтар жемейді. Білмеймін, жей ма, жемей ма? Мен де соны білмеймін. Ал, ал, жарайды, не, бұл не ма? Түсі қандай? Түсі. Ала, сарғыш ала. Ала, сарға жақын кішкене. Сонда бұны жей ма адам? Жоқ, жемейміз. Жегенде сойып жейді. Тірі жан. Та, сойып жей ма? Не ғой? Зебра. Саған ұқсас кішкене. Жираф. Жираф, иә. Өте дұрыс. Енді мына бір алдыңдағы картаны шығарып тастап, бірақ қарамаңыз, қарамаңыз. Алдындағы картаны алып тастаңыз, басыңызға қайтадан киіңіз. Екінші сурет басқа. Мына жақтан көрінбейді. Сіз кімсіз? Есіл кішкене. Бізден сұраңыз. Ал мен кіммін? Ол жансыз. Жансыз. Тағы да. Оны жейміз. Ас ретінде. Жоқ, сіз дәке, сіз қоясыз ғой. Ас ретінде жейміз ба? Иә. Иә. Тойымды ма? Ой, бой, дәруменге бай, ой, бай. Дәруменге бай болса, сіз жаңа банан дегеніңіз емес пе? Жоқ, жоқ, жоқ. Оны біз... Ол Африкада өспейді. Қазақстанда, ғой? Қазақстанда да өседі. Алма? Жоқ. Жоқ, мен жеміс, жеміс па? Жеміс, көкөніс деуге бола ма, қалай? Анау біз тамақ істейміз ғой. Иә, иә, иә. Соған бұны қоссаң, тамақ дәмді болып шығады. Иә. Жегім кеп кетті ғой сол нәрсені. Пияз? Жоқ. Жақын. Бұны тұрған кезде көзіңіз ашылмайды. Помидор? Қияр? Анау. Анау. Бәрін айтып шықты. Манта. Мантаға қосады. Картошка? Ой, дәге, картош. Ана, манты, картошка мен манты дейсің ба деген сияқты. Картошка мен манты бар еді. Тағы не қосады мантыға? Ет қосады. А? Ет. Ет сосын. Сосын? Жуа. Ой, сосын. Бір түрі бар ғой, күзде, алтын күзде бәріміз. Ана біреу, кесіп. Мантыға, ше мантыға?
Ишин тазалайсың, шимшиксин шагасын. А, бир чарпа т. Сөйлесе а, т эмес го. А го. Жок, орусчасын айтып турам да мен. Казакчасы а. Маскара. Срочно битик, казыр битик. Эфирден ген чыгып, мына жерге асханага барып, асханага барып, сол тагам турун тапсырды. Тамак. Тамак эмес. А, биздин студияда бар мы? Казыр мына Дәкене әкеп беріңіз. Арнай та. Біз бүгін сізге өмірді ашайық. Өмір деген ол жаңалық па? Жаңалық қой ол деген ма? Ондай көрмегенсіз ба? Ана оша бит бит. Пельмен бар ма? Пельмен. Ана ертегіде ана арба айналып кетеді ғой түнгі 12-де. Асқа бақ. Ой! Ой! Баяғы! Дәл қазір! Ертегін айтпасын! Дәл қазір бүкіл Алматы қаласы сізге қош емет ойын. Ой, асқа бақ! Ал енді, мен тағайын, я? Мен мады дегенге сразу жа, пияз қосып дейді, картошка. Мен ештен етпейді ол, өмір ғой ол. Ал, асқа бақты, асқа бақпен танысқаныңызбен құттықтаймыз. Ал, ал, енді сен маған қара ма, сен маған қара. Мен кіммін? Сен. Керек, керек, адамға керек. Адамға керек? Адамға. Бірақ кейбір адамдар қазір пайдаланбайды оны. Пайдаланбайды оны. Тір жан ба? Жоғай, жансыз. Жансыз. Кейбір адамдар пайдаланбайды. Бірақ ол сенің күнделікті сұрақ қойсай бізге. Менде бар ма ол? Менде бар ма? Сенде оның әсері бар. Сенде оның салдары бар. Ол проблема сен үшін. Ол сен үшін проблема. Сен оны көп тұтынғаннан кейін. Қазір осындайсың. Көп тұтынғаннан кейін? Не тұтындым мен? Көп адам андай. Қазір осы жерде бар ма? Аккуратно қарайды ғой көп адам соны. Қалай қарайды? А, бит, неғып кетпесе. Бұны көп тұтынуға болмайды. Сен, бұны, бұл сенің... Өз сұрақ қойсай бізге. Айтсаңдаршы енді ол не? Сен, бұл сенің жауың деп айтсақ болады. Бұл не, жейтін нәрсе ма? Жейтін нәрсе. А, жейтін нәрсе, иә. Оны қалай жейді? Оны қолмен жейді. Қолмен жейді. Қолмен жейсің. Түсі қандай түсі? Түсі әр түрлі болады. Қарасы бар, ағы бар, сарысы бар. Сен бұны жеп, жеп, бұдан бас тартып, қазір депрессияда жүрсің. Фитнесқа барсам деп. Фитнесқа барсам деп армандайсың. Булочка. Жақындадың, мына қасыңда жүрген әріптестерге қарап, сен іштей ызаланасың өз-өзіңе. Неге мен сондай емеспін? Неге бұның салдарынан мен осындай болып кеттім? Дұрыс айтып отырсың. Дұрыс айтып отырсың. Ай, енді айтса жақындадың жаңа. Арқауы дейді ғой. Нан ба? На. Батыр. Иә. Сен дұрыс айтпадың. Мен нан жей беремін, мен нан. Соны айтып тұрмын ғой, сен жей бересің, жей бересің, шектеу жоқ. Мен кетемін деп қорықпаймын мен. Сен қорықпа, ол болып қойды. Болып қойған дүние ол. Сен айнаға қарап айна қисық деп ойлама, қалжыңдай, қалжыңдай. Біздің перизат деген, ой, сұлу ғой. Дұрыс жасамадың. Мен нанды жей беремін. Нанды жақсы көремін. Иә. Көп-көп рахмет. Күшті. Біздің студиямызға. Көңілді шер болды, иә? Иә, біздің. Мен айтайын дегенім не ғой? Сен жалғасың. Жалғастырай, жалғастырай. Иә, дәке, шынымен де қызықты эфир болды, шынымен де қызықты. Мына мен бұл эфирде есімде сақталып қалатын мәңгі бойы не деп сұраңыздаршы? Асқабақ. Асқабақтан бөлек. Асқабақтан бөлек. Дәкеңнің бүйтіп отырғаны бүйтіп. Сұхбат алып отқан кезде бүйтіп отқан. Мен үйдің кенжесімін ғой деп қойып бүйтіп. Күшті сұхбат болды. Өзіме ұнады шын мәнінде. Өзіме ұнады. Тамаша, көңілді отырдық. Көп-көп рахмет сізге. Біздің студиямызға шекерім деген әніңізді алып келген екенсіз. Бұл жаңа ән ғой, иә? Бұл жаңа ән, қысқаша таныстыра өтсем болады ғой. Қысқаша. Қырғыз елінің әні негізі. Бірақ та авторы мен кәдімгі орындаушысы мен келісімді сөйлесіп, рұқсаты бар, алып айтып жатыр. Бәрекелді, бәрекелді. Дәл қазір ендеше біз осы әнді біздің көрерменмен бірге тыңдау мүмкіндігін аламыз. Иә, алдымен жарнамаға кезек береміз. Жарнамадан кейін ән айтып би билейміз. Махаббатым жалында күйді, өзіңді сүйді.
қандай көңілді ән, шығармашылық табыстар тілейміз. Әндеріңіз көп бола берсін, хит бола берсін. Я үстіп, ялып жүре бер арамызда. Таң студия бағдарламасының барлық шығарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басыңыздар.